Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгін біз 5-ші тақырып ромбтың қасиеттері мен белгілерін оқитын боламыз. Ол бізде оқулықтың 42-ші бетінде. Сонымен біз ромб деген ол параллелограммның ерекше түрі, яғни қабырғаларының бәрінің өлшемі бірдей болатын параллелограммды ромб дейтін білетіміз. Енді ромбтың қандай қасиеті бар? Соған тоқталамыз. Ол үшін мынау көрініп тұрған ромбқа екі диагональ жүргізсе, мысалы қарама-қарсы қабырғаларын қосатын кесіндіні біз диагональ деп атаймыз. Сонда бұмен діні да қосып көрейік. Міне, осындай екі диагональ жүргізсек, бұл ромбның қасиетінде диагоналдар бір-біріне перпендикуляр болады екен. Асы ол перпендикуляр болады БД-ға. Бұл бір қасиеті. Екінші қасиеті осы диагональдар бұрыштарын қақ бөледі екен. Ол не деген сөз? Мына асы диагоналі С бұрышын және А бұрышын қақ бөледі деген сөз. Сол сияқты БД диагоналі Б мен Д бұрышын қақ бөледі. Яғни бұл жердегі асы мен БД диагональдары сонда бұрышты қақ бөлетін кесінді ол бисектрисия. Яғни екеуі бисектрисия болып тұр деген сөз. Бисектрисия. Бұл бізде ромбтың қасиеті. Ал белгісі керісінше жүреміз. Белгісі қандай белгілер бар? Егер бір параллелограмм берілсе, онда оның жаңағы параллелограммның диагональдары бір-бірімен перпендикуляр болып жатса, онда ондай параллелограммды ромб деп атаймыз. Керісінше. Егер кезіміне жаңа қасиетте болып еді ғой, сол сияқты керісінше диагональдары перпендикуляр болып жатса, ол ромб болады. Ал және тағы диагональдары егерде бұрышын қақ бөліп жатса, онда ондай параллелограммды тағы да біз ромб деп атайды екенбіз. Жаңа қасиетіне кері белгілер шығады. Бұл екі белгісі. Яғни осы жердегі қақ бөледі дегенде бұрыш бойынша жазсақ, мысалы міне асы қақ бөлді, онда мына екі бұрыш тең. Яғни бұрыш Б, С, А бұрышы ол тең болу керек А, С, Д бұрышына. Бұрыш А, С, Д бұрышына. Тағы сол сияқты мынау БД диагоналі бөлген екі бұрыш өзара тең болады. Мысалы мына жердегі екі бұрышты алсақ. Бұрыш С, Б, Д ол тең болады. Яғни мына жер келесі жартысына тең болады деген сөз. Бұрыш Д, Б, А-ға. Осылай тағы да келесі мына екі жер бір-біріне тең, мына екі жарты бұрыш бір-бірлеріне тең деп шығара береміз. Если осылай бұрыштары тең болып жатса, онда ондай төрт параллелограммды біз ромб деп атайды екенбіз. Бұл белгісі. Қарастырайық. Ромбтың бір диагоналі қабырғасымен 40 градус бұрыш жасайтын болса, онда ромбтың бұрыштарын тап дейді. Ол деген сөз міне, мысалға міне кез келген бір асы диагоналін алайын, ол БС қабырғасымен 40 градус бұрыш жасайды дейді. Яғни мынау жер 40 градус болса дейді, онда міне жерге жазып қоямын. Бұрыш Б, С, А тең 40 градус болса, онда бұл ромбтың барлық бұрыштарын табу керек. Табу керек. Бұрыш А тең бұрыш С. Екеуін тең екенін білеміз ғой. Осы екі бұрышты табу керек. Және бұрыш Б тең бұрыш Д. Осылар неше градустан әрбіреу. Біз оның тең екенін білетін себебіміз олар параллелограмм болады екен, қарама-қарсы бұрыштар тең. Сондықтан біз екі бұрышын тапсақ, іргелес жатқан, онда біз есептің табу шартына жетеміз. Сонымен біз осы 40 градустан пайдаланамыз. Және біз параллелограммның қасиетін айтқанбыз. Диагональ міндетті түрде бұрышты қақ бөледі деп. Онда келесі жартысы, яғни мынау бөлігі ол да 40 деген сөз. Сондықтан ол жаңа параллелограммның қасиеті бойынша ол да 40 градус осы жер. Онда біз жаза аламыз бұрыш С деген нәрсе. Ол екі еселенген қай бұрыштың? Берілген бұрыштың. Бұрыш БСА-ның тең 2 көбейту 40 тең 80 градус. Яғни С бұрышы 80 болса, онда А бұрышы да 80 деген сөз. Екі бұрышты тауып алдық.
жеткілікті. Келесі Б мен Д-ға тоқталайық. Б-ді бұрышын жалпы 360 градус бойынша табуға болады, немесе іргелес жатқан екі бұрыштың қосындысы 180 градус болатын ескеріп те табуға болады. Егер бұрыш С бұрышы 80 болса, онда бұрыш Б ол 180-нен азайтып тастаймыз бұрыш С-ны. Яғни 180 азайту 80 градус тең 100 градус шығады. Осылай да тауып алуға болады. Жаңа іргелес қабырғалардың қасиетінен. Ал олай істемейді, басқа да. Мысалы, екі бұрышы 80-80-нен 160 градус болса, қалған екі бұрышы 360-тан жаңа 160-та азайтып 200 шығады, 200-ді 2-ге бөліп те 100 шығаруға болады екен. Сонымен біз ізделіп тұрған екі бұрышты тауып алдық, онда жауапқа жазамыз. Жауап бұрыш С тең бұрыш А-ға, олар 80 градустан, ал бұрыш Б тең бұрыш Д-ға, ол 100 градустан. Міне. Екінші есеп. Ол айтады, А, Н, К деген үшбұрыш беріледі. Және ол еще тең қабырғалы үшбұрыш. Онда шартын жазып қояйық. Үшбұрыш А, Н, К ол тең қабырғалы. Тең қабырғалы деген сөз үш қабырғасының өлшемі бірдей деген сөз. АН ол тең АК-ға, ол тең НК-ға деген сөз. Бұл есеп шарты. Арғара айтады, осы қабырғалардың дәл ортасында Б, С-ді деген нүктелер бар дейді. Мен орталарын таптым. Сонда Б, С. Сәйкесінше АН-ның ортасы Б, НК-ның ортасы С, АК-ның ортасы Д болатын үш нүкте бар дейді. Және осы нүктелерден құралған А, Б, С-ді төрт бұрышының қандай төрт бұрыш екендігін дәлелдеу керекпіз. Ромб болатын дәлелдеу екенбіз. Ал, онда мен осы 3-4 нүктені қосып шығам бір-біріне. Міне пайда болған А, Б, С, Д деген төрт бұрыштың ромб екенін дәлелдеу керек. Біз дәлелдеу керек А, Б, С, Д ромб. Осыны дәлелдеу керек. Біз бұл есептің берілгені. Ондай болса, қалай дәлелдеуге болады? Ол үшін қараймыз. Бұл жерде тең қабырғалы дейді. Және Б ол АН-ның тура ортасы. Ондай болса, дәлелдеуі алдымен мына АН қабырғасының Б тең жартысы болса, онда АБ тең 2/1 АН деген сөз. Сол сияқты АК қабырғасының АД 2 жартысына тең. АД ол тең болады 2/1 АК-ның. Және ол нүктелер қабырғаның ортасында болғандықтан жартысына тең. Онда жартылар да өзара бір-бірлеріне тең болады. Осыдан шығады АБ тең АД-ға. Яғни мына екі бөлік бір-біріне тең болды. Келесі, енді мен екі үшбұрышты қарастырам. Бірінші үшбұрышына төбесінде кішкентай үшбұрышқа қарайық. Б, Н, С үшбұрышы үшін қарастырсақ, бұрыш Н бұрышы ол тең қабырғалы үшбұрыштың бұрышы болғандықтан ол 60 градус. Ол 60 градус болса, онда Б, С бұрыштары неге тең болады? Ол жерде Б мен С тура ортасынан бөліп тұрғандықтан Б, Н мен қабырғасы мен N-сі қабырғасы тең. Яғни бүйірлері тең болып тұр. Төбесіндегі бұрышы 60, онда табанда жатқан екі бұрышын табу бізге қиынға соқпайды. Яғни бұрыш Б бұрышы мен бұрыш С бұрышы екеуі 180-нен 60-ты азайтып, 2-ге бөліп тастағанға тең. Яғни екеуі де 60 градус. Бұл нені білдіреді? Төбесіндегі бұрышы 60, табандағы екі бұрышты 60 болса, бұл үшбұрыш бізде тең қабырғалы үшбұрыш дегенді білдіреді. Онда бұл тең қабырғалы үшбұрыш болады екен, онда Б, Н қабырғасы
BN. BN қабырғасы ол BC қабырғасына да тең бола алады деген сөз. Яғни қабырғалары бірдей болды. Енді келесі тағы да сол сияқты келесі үшбұрышты қарастырсақ. Үшбұрыш DSK. Мынау кішкентай үшбұрыш. DSK үшбұрыш үшін оның К төбесі тоже К төбесі ол да 60 градус. Себебі ол тең қабырғалы үшбұрыштың бұрышы болатын. Онда сәйкесінше CD, жаңағы үшбұрыштағыдай CD бұрыштарды 60-тан болады. Себебі СК мен ДК тең. ДК ол тең болады СК қабырғаларына, жартының жартылары болып тұр. Ондай болса, осыдан не табылады? Осыдан бұрыш С мен бұрышты бұрыштары, табандағы бұрыш, ол 180-нен 60-ты азайтып, 2-ке бөліп тастағанда екеуі де 60 градус болып шығып тұр. Бұл үш шешімнен не шығарамыз? Бұл үш шешімнен біз алып шығамыз ДК, яғни тең қабырғалы үшбұрыш болып тұр. 60-60-тан болса, онда қабырғалар тең, яғни ДК қабырғасы ДС қабырғасына тең болады. Мына біреу екі жер бір-бірлеріне тең болды. Енді жалпы осы А, Б, С төрт бұрышын қарастырсақ, біз бағана ең бірінші шартта АБ мен АД-ның тең екенін шығарып алғанбыз. Ал АБ ең басқы шартта. АБ ол, мына АБ, ол тең АД-ға болды. Және АБ дегеніміз БН-ге тең. Ал БН деген ол БС-ға тең болып тұр. Сондықтан осы жерде барлық қабырғалар бір-бірлеріне тең болып кеткелі тұр. Сонда біз шарт бойынша осы екеуінің теңдігін дәлелдеп алдық. Міне, біріншісінде. Мына екеуі тең болды. Ал біз әуелгі шартта АБ деген ол АН-ның жартысы, немесе АБ ол БН-ге тең. Ал БН деген ол БС-ға тең болып тұр. Міне екінші шартта. Олай болса, АБ және БС-ға тең бола алады деген сөз. Не жерге кеттік? АБ ол БН-ге тең болатынды. Одан ол БС-ға теңдігі шығады. Сол сияқты АД ол тең болады ДК-ға, ал ДК ол ДС-ға тең. Оны мына жерден шығарып алдық жаңаректе. Міне. Ондай болса, осы жерінен біз алып шыға аламыз. Нені? Қабырғаларының бәрінің ұзындықтарын тең екен. АБ ол тең БС-ға, ол тең АД-ға, ол тең ДС-ға. Яғни қабырғаларының бәрінің ұзындықтары тең болатын бұндай параллелограммды біз ромб деп атаймыз. Неге параллелограмм деп тұрмыз? Себебі мына бұрыш бізде 60 градус берілгені бойынша. Ал біз бағана айттық, мына жақта тең қабырғалы үшбұрыштар жатыр дедік 60-60 градустан. Ондай болса, мынау жер 60 градус болса, мына жер 60 градус болса, ал мына жер 180-ге тоқтайтын болғандықтан бұл да 60 градус. Яғни қарама қарсы бұрыштар тең болып тұр. Онда ондай төрт бұрышты біз параллелограмм дейтінбіз. Бұл әрі параллелограмм екен. Қабырғалардың бәрінің ұзындықтары бірдей болғандықтан бұл бізде бұндай параллелограммды біз ромб деп атаймыз. Сонымен есеп дәлел